Көктемнің алғашқы мерекесіне орай берілген демалыс күндері төтеншеліктер тыным таппады. Қатарынан орын алған 3 бірдей өрт, жыл басталғалы орын алған төтенше жағдайлар санын 61-ге жеткізіп отыр. Әйгілі театр актері Мархым Поповтың жары Светлана Попованың үйі кешкісін алауға оранған. Абырой болғанда үй иесі баспанада болмапты. Толығырақ тілші тарқатады. Евразия көшесі бойында орналасқан пәтерлердің бірінде орналған өрттен үй иесінің мысығы зардап шеккен. Себебі сол күні баспанада мысық қана болыпты. Төрт аяқты дыбыс бермегенде пәтер түгелдей жанып кетермеді, кім білген. Светлана Попова сол күні үйде болмапты. Көктемнің алғашқы мерекесі қарсаңында қонаққа кеткен. Отырыстан орала салысымен осындай жайсыз жағдайдың куәгері атанады. Арнамызға сұхбат беруден жасқанған кейіпкеріміз балаларымның барлығы Ресейде дейді. Марқұм жолдасынан қалған кітаптар мен басқалай құнды жәдігерлердің жалынан аман қалғанына шүкіршілік етуде. Алдымен түтін шыққан, кейін өрт туындаған. Көршіміз үйде болған жоқ. Мысығы қат түркіп қалса керек. Өрт сөндірушілерге рахмет. Дер кезінде келіп алауды ауыздықтай білді. Бүгінде төтеншеліктер өрттің ошағы аспалы шамнан туындады деген тоқтамға келіп отыр. Жыл басталғалы бұл осымен 61-ші өрт. Былтырғы көрсеткіш сәл төмен болыпты. Өткен тәулікті алсақ, қала бойынша екі өрттің саны тіркелген. Ол дейтін, бірінші өрт 20 сағат 35 минутта Орал қаласы Евразия даңғылы 52, 103-ші пәтер, 5 қабатты үй, сол 5-ші қабатында орналасқан жеке пәтерде өрт амалы болған. Өрттің себебі электросымдарының қысқаша тұтылуы деп қазір болжам істеп отырмын. Мерекелік демалысты бұлай аяқтау үй иесінің ойына келмесе керек. Шарасыз әйел енді жөндеу жұмыстарына кіріспек. Жағдайды естіп демеу болған достарының көмегіменен әрине. Мейрамда орын алып отырған бұл алғашқы төтенше жағдай емес. Тілсіз жау үшін атаулы күн жоқ. Ендеше қашанда қауіпсіздік ережелерін естен шығармағанымыз жөн болар. Динар Сәлі, Алтынбек Майкенов, Рустам Джумашев, ТДК Агро телеарнасы.